Шақшадай басы шарадай болған Галина бастау мемлекеттік кәсіпорның тұтынушыға қызмет көрсету орталығында арнайы ат терлетіп келді. Екі түйе сүйенсе арасында шыбын өлетінің күйін кешкен ол, соң айлардағы түбіртектерін қолтықтап, ұшыққан мәселені реттеу үшін мекеме табалдырын тоздырып жүр. Азаматша суық суға тиісті төлемді уақытылы төлеп тұратындығына қарамастан, сомасы ай сайын еселеп көбейе беретіндігіне наразы. Оның қолындағы қағазына сенсек, тұтынушы қарызға белшесінен батқан, жығылғанға жұдырық болып банкке барып төлегенде, олар қызмет көрсеткен ішінде қомақты қаржы алатын көрінеді. Это нормально? Бұл сұмдық қой. Суық суға төлеуге тиіс баға банкке барғанда шарықтап кетеді. Банк көрсеткен қызмет үшін менен 75 теңге алады. Бұл өз алдына бір төбе. Осыған дейін бәрі жақсы еді. Ортақ түбіртекпен төлейтін едік. Негізі бастапқыда барлығы ойдағыдай жүзеге асып жатқан. Төлеу құжаттары мен халықты құлақтандыру міндетін Алсеко акционерлік қоғамы мойын алып келген. Қарапайым тұрғынның қалтасы қағылмас үшін соңғы 5 жылда бірыңғайланған түбіртек арқылы төлем жүргізілетін. Яғни қала тұрғындары суық су мен коммуналдық қызмет құнын бір құжатпен ғана төлейтін еді. Ал бір тілімде парақ өңдеп тіркеуге енгізу үшін екінші дәрежелі банктер әр адамнан 50-ден 200 теңгеге дейін ұстап қалатын көрінеді. Мәселе мемлекеттік сатып алу шаралары бойынша жыл басында байқау жарияланып, нәтижесінде ИВЦ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жеңіп алуымен өршіп кеткен. Мекемеге суық су көрсетілген түбіртекті басып шығарып, оларды өз иелеріне жеткізу міндеті жүктелген. Неге екені белгісіз, олар қызметін толық орындай алмаған. 100 мыңдай тұтынушыларымыз квитанциясы бөлек болып бөлініп кетті. Содан кейін біздің тұтынушылардан арыз шағымдар түсе бастады, себебі көп квитанциялар жетпей қалған, жауапкершілігі шектестікке не болса серіктестік жеткізе алмаған. Содан біз ол кісілермен келісімшартты бұзуға мәжбүр болдық. Десе де бұл дау бұнымен бітпей тұр. Енді ИВЦ мекемесіне төленген қаржы тұтынушылар шоттарына жетпей жатқан анықталды. Түбіртектердегі қарыздың тайға таңба басқандай етіп көрсетуі сондықтан. Осы себебі ақша төленген квитанциялар келмей жатыр. Бұл жағдайдың бәрін 42 айына дейін біз өтеміз деген ойдамыз. Түзетіп қайтадан барлық ешкімнің ақшасы шаққа кетпейді. Бөлініп кеткен түбіртек шілде айынан бастап бірыңғайландырылатын болады. Ал қос мекеме арасындағы даулы мәселе сот арқылы шешімін таппақ. Қайырбек Жайлыбекұлы, Ялкунжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.